қазақстан енді супер президенттік жүйеден мықты парламенттік жүйеге көшеді халыққа жолдауында саяси жүйені кешенді жаңғырту бағдарламасын ұсынған қасым жомарт тоқаев осылай мәлімдеді енді президенттің жақын туыстарына мемлекеттік саяси лауазымдар мен квази мемлекеттік секторда басшылық қызметтерді иеленуіне заң жүзінде тыйым салынады мемлекет башысы барлық азаматтар үшін мүмкіндіктер теңдігінің мызғымас болуы тиіс деп президент сондай ол парламентте болатын өзгерістермен таныстырды мәжіліске заң қабылдау құзыреті беріледі сенат заң жобаларын тек мақұлдайды немесе кері қайтарады парламенттің төменгі палатасы елдің бүкіл электоралды ландшафтын көрсетуі тиіс деді президент таким образом мы упраздним квоту ассамблея народа казахстана в мажілисе осылайша мәжілістегі қазақстан халқы ассамблеясының квотасын қысқартамыз меніңше бұл саяси да заңды да тұрғыдан дұрыс бұл квота сенатқа берлет, және 9-дан бес депутатқа дейін қысқарады соған орай мәжілістегі депутаттық орынның жалпы саны қысқарады общее количество депутатских мест в мажлисе уменьшится как говорится лучше меньше да лучше сондай ақ ауқымды қазақстанның партиялық жүйесінде де орын алмақ бұдан былай саяси партияларды тіркеу рәсімдері жеңілдетіледі тіркеу шегі 20 мыңнан бес мың адамға дейін төмендейді бұрын бұл шек төрт есеге артық болған бастамашыл азаматтар тобының саны 1 мыңнан 700 адамға дейін қысқарат, ал өңірлік өкілдіктердің саны 200 адамға дейін азаяды